Алматыдағы кіші өзен мен су қоймаларының ластану көрсеткіші жылдағыдан 67 пайызға өскен. Осылай деген сес мамандары оларға шомылу жұқпалы тері аурулары мен ішек инфекциясының таралуына жол ашады деп ескертеді. Бірақ оған қарамастан жергілікті тұрғындар бұл жерді демалыс орындарында айналдырып жіберген. Мәселен, мына көлдің санитарлық жағы сын көтермейтіні көзге көрініп тұрғанмен шомылып жүргендерде есеп жоқ. Біздің водоемдар мен суларда шомылатын болса, ол жерде жарақат пен инфекциялық ауруларды жұқтырып, немесе ауырған жағдайда, ол бассейн аквапарка түскеннен 10 есе 20 есе қатты емделгені қатты шығуы мүмкін. Сондықтан айтатынымыз, өздеріңіздің денсаулығыңызды сақтау үшін жақсы бір демалып, осы салқын суда демалуларыңызды ол бассейн аквапаркке барғандарыңызды. Жабай көлдің жағажайындағы жабай сауданың да дәуірі жүріп тұр. Ұшынып қаламынау, немесе тер ауырын жұқтырып аламын деген қорқыныш байқалмайды да. Аптап ыстықта амалы қалмаған тұрғындар шомылмасқа болмайды дейді. Таза емес, қазір адам өліп жатыр, не болды ғой? Блин, аурақтан келеді, ішінің бәрі шешемін, іше сасып кеткен ғой шомыл. Бұнда да шомыламын ғой, ыстықтаған кезде. Суға түсіп, секіріп шомылып, аяққа кетіп қаламын да. Батып кетемін де қайтадан шығып саламды қорқып қаламын ғой. Бұл жағажай үйсіз күйсіз жүрген қаңғыбастарға да таптырмас орын. Алайда оны еліп жатқандар шамалы. Сіз мамандары арнайы бассейндер мен аквапарктерде ғана шомылуға кеңес береді, ал қалтасы төмендердің демалыс орындарында демалуға жағдай келмейді. Также у нас в течение дня идет фильтрация воды через специальные абсорбирующие фильтры, вода обновляется и возвращается. Вот фильтры потом вынимаются и чистят. Қалай болғанда да мамандар биылғы жаз маусымда сақтық шараларын ұмытпауды айтады. Өйткені тегін жерге шомыламыз деп түрлі тері ауруына шалдығуыңыз мүмкін.